достар, интернет эксплорерді қалай өшіреді деген сұрақтар болып жатады. Ол өте оңай десем болады, бірақ та сақ болайық, ол кейбір программалар ашпауы мүмкін, соның ішінде Skype ашылмауы мүмкін, соны ескеріп кетейік. Удалить мой компьютер кремль, удалить или изменить программу басамыз, одан кейін включение отключение компонентов Windows-қа кіреміз, кіргеннен кейін мына галочканы алып тастаймыз, да дейміз, окей басамыз. Выполняет функцию дейді. Осылай күтеміз. Пережди сейчас, пережди қалауыңыз бойынша басамыз. Болды, сізде интернет-эксплорер жоқ, тек Opera, өзіңіздің Mozilla немесе басқан браузермен кіру болады.